Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Ерлерге арналған классикалық жилетті тігу әдісі. Тосынсы қорабын жасау тәсілі. Апамның айтқандары, туыстық қарым-қатынасты сақтау жолдары. Сыйлық араны жақындастырып, сүйіспеншілікті арттырады. Жиі сыйлық жасау жүректі жұмсартып, көпшіл болуға үйретеді. Ал тосын сыйдың әсері өте ерекше. Біз бүгін тосын сый қорабын жасауды үйренеміз. Міне сыйлығымыз дайын, бұл қораптың ішіне өзіңіз қалаған бұйымдар салып, жақын жандарыңызды қуантыңыз. Халқымызда ағайыннан шет жүрсең көңілің бір күн тарығар, туғаныңмен сыйыспасаң кең дүниеге сыймассың, ақылды адамға ағайын көп, өле жегенше ағайынмен бөле же, бауыр шырын, бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті деген қанатты сөздер бар. Осыған қараба қазақ халқының туыстық қарым-қатынасқа аса мән беретінін білуге болады. Ағайын көп болса дейді, ат көп дейді. Абысын тату болса, аз көп дейді. Сондықтан туғандарымен жаңа ағайын көп болса, ат көп деген, және абысын тату болса, аз көп деген, бірімен бірі араласып, орта қылып салып, балаларды да кейінгі осындай жақсы тәрбиеге келтіру жаңағы біздің туысқандарымыздың қарым-қатынасына байланысты.
Асыл дініміз исламда туыспен ара қатынасты үзбеуге жақсы мәмледе болуға үгіттейді. Пайғамбарымыздан оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Жеткен хадистер мен Құран аяттары осыған дәлел. Ақиқатында Алла әділдікті, ықыласпен жақсылық етуді және туысқандарға жақсылық істеуді бұйырады. Туыс туралы Алла Тағаланың мына Құран кәрімде де Нақыл сүресінің 90-шы аятында жазылған. Туысқа қарасып, туыспенен туысқа көмектесу керек деген. Шындығында әр уақытта туысқа көмектесу керек. Туысы бірдің дейді, қонысы бір дейді. Туысы бірдің, уысы бір дейді. Сондықтан жаңағындай әлгі барлық жерде бәрі бірдей болған керек. Туысқандық ағайын көп болса жаңа адам тимес, қол аузың ұзын болса қолың тимес деген ағайынның әр уақытта сыртқы тұрпандарға болса да, сыртқы басқа адамдарға болса да әр уақытта ағайын бірге болып, әр нәрсеге бірге шықты, әр уақытта жеңет. Ағайын бір жерде болып, әр уақытта ауыз бірліктері болса, бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Ағайындар бірімен бірі бірлікте болса, жаңа малдары да көбейіп, ырыстары да көбейіп, жағдайлары да көбейіп, жағдайларының бәрі жақсы болады. Сондықтан ағайынмен әр уақытта қарым-қатынаста болу керек. Кімде-кім ризығының кеңеюі мен өмірінің ұзаруын қаласа, ол туыстармен қарым-қатынас жасасын. Егер ағайын ренжітіп қалған болатын болса, сол ренжіткен адам өзін түсінсе, ой, осыны кісіні мен ренжітіп қойдым ау деп, Алла Тағаланың айтқаны бар, бірінші кім кешірім сұраса, соған Алла Тағала ризығын береді, соған Алла кешірім береді, соған барып, анау туысқаннан қол үзбеймін, туысқанды адам баласы болғаннан кейін айтылмайтын сөз болмайды, адам баласы болғаннан кейін неше түрлері болады, сонда айтылып қалған сөздерін жаңағы барып, бірінші кешірім сұрап, мен осындай ағаттық жасадым, кешір, екінші қара қайталамаймын ондай нәрседен деп, туысқан менен ара қатынасын жақсарту керек, ара қатынасын жаңағы одан әрмен өзгерту керек. Сондықтан жағдайды жақсартатын тек қана бірлікте, бірлік бар жерде тірлікте, сол жағдайдың бәрінде молшылық та, кеңшілік те, байлық та, жақсылық та бәрі бірліктің ортасында туысқанмен бірге болғанда. Отбасы мықты болса, әулет мықты, әулет мықты болса, қауым мықты, қауым мықты болса, ұлт мықты, ұлт мықты болса, мемлекет мықты. Расында ағайынның аласы, ұлтымыздың жарасы. Құрметті көрермен, бағдарламамыздың өткен санында классикалық үлгідегі ұлдар жилетін пішу әдісімен таныстырған едік. Ал енді бүгін тігу және үтіктеу тәсілін көрсетеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Не алдыңғы бойымызды бағанақ белгілеген қалталарымыздың орны бар. Соны енді өзінің бетіне қарата түсіріп алуымыз керек. Инені пайдаланып кішкене бетіне түсіріп алайық. Кеуде тұсында қалтамыздың орнын екінші жаққа түсіріп алайық. Кеңдігі 9 сантиметр болсын қалтамыздың. Енді қалтамызды белгілеп аламыз. Осының кеңдігімен бірдей болады. Жанындағы кішкентай қалтаның да орнын белгілеп аламыз екінші шетіне. Бірінші қалтадан бастаймыз қалталарымызды. Екі қабаттап бір-бір сантиметрге тығып шығамыз шет жағын. Қалталарымызды дайындадық, енді бұлар теріс айналдырып үтіктеп аламыз. Енді қалталарымызды белгілеген жерге тығып аламыз. Мінекей қалташаларымызды бекіттік. Енді бұларды тағы да бір рет үтіктеп жүреміз. Теріс қайтап орын-орындарына үтіктеп аламыз.
үтіктедік қалталарымызды. Енді шетінен 0,1 сантиметрге тағы да қайтарып, қалталарымызды бекітіп тігіп аламыз. Қалталарымыз дайын болды. Үстіңгі және астыңғы қалталарымыз үтіктеп алайық әдемілеп. Енді барлық бойын жинап шығамыз, алдымен жан тігісін жинаймыз. Кішкентай бөлшектер бар, соларға қосып шығамыз. Айландырып, тек қана иығы ғана қалады, иығын қоспаймыз, қалған жерінің бәрін қосып шығамыз. Тұтасымен жиналып шықты. Тек қана иықтарын қосқан жоқ, біз жанындағы тікістерінің бәрін қосып шықтық. Но алдыңғы бойы, жаны, артқы бойын тұтасымен қосып шықтық. Енді біз дәл солай астарын қосамыз. Астарымыз дайын болды. Жаңағы алдына тігетін бөлшектерін тігіп алдық астарға. Алдындағы бөлшегі және кеудесі желке жағындағы арт жағындағы бөлшегін астарға қосып тіктік. Қосып тіктік те бүткіл тігістерін негізгі бөлшек секілді қып жинап шықтық. Енді астарымыз бен негізгі бөлшегімізді қосамыз. Ол үшін ең бірінші қолтығындағы тігістен бастап қосамыз. Мінекі мынау біздің астарымыз, мынау негізгі бөлшек. Екеуін бір-біріне теңестіріп, тігістерін келтіріп отырып, бірінші алдыңғы тігісін тігеміз, қолтығындағы тігістерін тігіп шығамыз. Мінекі біздің негізгі бөлшегімен астарын қосып алдық. Қосқан кезде біз алдыңғы бойын қостық, қолтығын қостық, және мойнын қостық, арт жағындағы, желке жағындағы. Дәл солай екінші жағында қосып алдық. Алдыңғы бойы, мойны. Тек қана бізде қосылмаған қазір иығымен етегі ғана қосылмай тұр. Біз бұны үтіктеп, оң жаққа аударамыз қазір, сосын қалғандарын қосып аламыз. Не, үтіктеп алдық, астарымен қолтығын, және алдыңғы бойын барлық жерлерін үтіктеп алдық. Енді бізде қосылмаған астыңғы бөлігі бар. Қазір қайтадан теріс айналдырып, астыңғы бөлігін тігіп шығамыз. Осы тігіспен қайтадан айландырып тігіп шығамыз. Енді барлық тігістерін бір-бірінен келістіріп отырып, астын қосып шығамыз. Мінекей, астыңғы бойын тұтасымен қосып шықтық. Енді астыңғы бойын тұтасымен үтіктеп аламыз. Біздің кішкентай қалтырған тесігіміз бар. Сол жерден иығын артқы иығы мен алдыңғы иығын бір-біріне теңестіріп, алдымен іліп алайық. Иықтарын іліп аламыз да. Жаңағы қалтырған кішкентай тесігімізден шығарып, бір-бірінен қосып, айландырып тігіп шығамыз. Иығымыз қосылды. Енді теріс айналдырып, тексеріп шығайық. Иығымыз қосылды бір-бірімен. Үтіктейміз. Неге, мына жерде жаңағы біздің қалтырған кішкентай тесігіміз бар. Сол жерді қолмен тігіп жересіздер іліп. Өйткені сыртына машинканың тігісін түсірмейміз.
сол үшін ішінен қолмен тігесіздер. Мынау бізде жаңағы астарға берілген артығымыз ол киім киген кезде ыңғайлы тұру үшін кішкене болса да артық астарды артығырақ аламыз. Міне жилетіміз дайын, сәнді, сапалы және ең бастысы оңай. Құрметті көрермен, бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымы тәмәм. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.